Сәлем, менің атым Рабия. Бүгін біз бірге бір қызық ойын ойнаймыз. Тақырыбымыз: дені саудың жаны сау. Дайынсың ба? Онда бастайық. Бірінші сұрақ. Қай бала дұрыс іс жасап жатыр? А. Телефон ойнап отыр. Б. Доп теуіп жүр. С. Тәтті жеп отыр. Дұрыс жауап: Б. Доп теуіп жүр. Спорт денсаулыққа өте пайдалы. Келесі сұрақ. Таза ауада серуендеу не үшін керек? А. Ауырмау үшін, Б. Көңілді болу үшін, С. Екеуі де дұрыс. Дұрыс жауап: С. Екеуі де дұрыс. Таза ауа күш береді әрі көңілді қылады. Тағы бір сұрақ. Кеш ұйықтау пайдалы ма? Иә ма, жоқ па? Дұрыс жауап: жоқ. Ерте ұйықтасақ, ертең сергек тұрамыз. Ал енді пайдалы әдетті тап. Қайсысы дұрыс екенін бірге қарайық. Қол жу, көп тәтті жеу, кешке дейін ұйықтамау, су көп ішу. Көрдің бе? Ең мықтысы – тазалық пен су. Соңғы сұрақ. Дені сау болу үшін не істеу керек? А. Көп телефон ойнау, Б. Көп тәтті жеу, С. Дұрыс тамақтанып, спортпен шұғылдану. Жауабың дайын ба? Дұрыс жауап: С. Екеуі де дұрыс. Таза ауа күш береді әрі көңілді қылады.